Қазір бізбен байланысқа журналист, спорт комментаторы Есей Женісұлы шығып отыр. Есей Мырза, қайырлы кеш. Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов ұлттық құрама мен бұқаралық спортта қажетті мамандардың жетіспеушілігін шешу үшін арнайы бағдарлама әзірлеу керектігін айтты. Осындай бастамалар проблеманы шеше ала ма? Сіз не дер едіңіз? Менің ойымша жалпы бұл өзі әбден қалыптасқан жүйе. Ұлттық құрама деген ол жегенде пайда болатын нәрсе емес. Оған дейін кәдімгі балалар, жастар, жасөспірімдер құрамалары бар. Солардың барлығы өткіліктен өтіп барып спортшы ұлттық құрамаға қабылданады. Енді Мұхтархан Ділдәбеков секілді бір аса бір қажеттіліктен туған, сол қажет уақытында келген азаматтар басқа бір кезеңдер жүріп өтпей бірден ұлттық құрамаға қабылдануы мүмкін. Бірақ негізінде қарасаңыз, қай спорт түрінен болса, барлығы да осы өткіліктен өтеді. Сондықтан бұл жерде базалық жаңадан бір бастамалар ұйымдастыру дегеннің бәрі менің ойымша бір осы сәтте бір жауап беріп құлдың тәсілі секілді көрініп тұр. Токиода біздің спортшыларда ұлттық рух болмады деген пікір көп айтылды. Сіздіңше бізге не жетпеді? Ұлттық рух жетіспеді деп айта салу оп оңай. Мысалы, салыстырмалы түрде қарасақ, біз бұл олимпиадада медаль саны жағынан ешқандай ұтылғанымыз жоқ. Біз сонау айрығымыз көтерілген 2000 жылда 7 жүлде алғанбыз. 2004 жылы Афинада 8 ғана жүлде алғанбыз. Әрине бұл жерде мәселе сапасында. Ал енді осы сапасының нашарлығын ұлттық рухқа апарып тірек қою деген біздің әлде балан ойлайтынымыз көрсетті. Сонда не істеуіміз керек? Біздің боксшылар неге шаршаңқы болды? Неге Серік Теміржан қарсыласынан жеңіліп қалады да менің шамам жетпеді деп айтады? Олимпиадаға 5 жыл дайындалған елдің өкілі айтатын сөз емес менің ойымша. Сондықтан осы спорт үлкен кешенді сындарға дұрыс уақытылы дайындалып бару машығы жетіспейді. Мысалы, Ислам Байрамуков эфирде мынандай нәрсе айтты. Біздің балуандар тура олимпиадаға барып күресетін күндері кризис күндеріне тап келеді. Яғни олардың теңіз деңгейінен биіктігі 40 метр ғана, ал біздің елдің орналасу реті 1150 метр деді. Демек тура 7-ші күні біздікілер кризиске тап болады, барғаннан кейін организм бағынбайды, сонда қазір жеңіліп жатқан болуы мүмкін деді. Неге осындай нәрселер сарапқа алынбайды? Тұрыңыз, неге ғылыми негіз болмайды? Біз айдаладағы біреуді кінә алғанша, төрешімдерін алғанша, ана жеңісіміз бермей қой дегенше, кәдімгі жаңағы жапондардың балуандары секілді неге жолын ұттырмайды біздер? Неге бермес тартып алатын Михаил Лопес сонау Бостандық аралынан келген адам төрт дүркін олимпиада чемпионы атады, а бізде Елдос Сметовтен басқа балуандардың ешқайсысы екі олимпиададан тіпті оза шауып жатқан жоқ. Осының бәріне кешенді көзқарас керек менің ойымша. Рахмет пікіріңізге.